Петропавлда 28-ші қараша күні инвесторлар форумы өтпек. Шараға небары 9 күн қалғандықтан бұған өңірде қызу дайындық жүріп жатыр. Форумға облысымыздағы ірі кәсіпорындардың бірі Мұнаймаш акционерлік қоғамы да қатыспақ. Зауыттың шараға дайындығын әріптесім Бану Ахметова көріп қайтты. Мұнаймаш акционерлік қоғамы бүгінгі күні заман талабына сай заманауи әрі сапалы өнімдер шығарады. Соңғы 10 жылда кәсіпорын мұнай-газ секторына қажетті жабдықтарды жасауға бағыт алған. Биыл кәсіпорын екі тауар түрін шығаруды меңгерді. Ол мұнай-газ ұңғымасын жуып шаю және жылыту кешені деп аталады. Бұл ұңғымалы насостардың жұмысын арттырып сапаландыра алады. Негізінде ұзақ мерзімді келісімшарт аясында шығарылуда. 3 жылға шамамен 200 миллион теңгеге келісімшарт жасалды. Жыл соңына дейін мұндағылар мұнай-газ ұңғымасын жуып шаю және жылтуға арналған 48 кешенді жөнелтілді жоспарлап отыр. Бұл үшін зауыт бар күшімен қуаттылығын пайдалануда. Ал жыл басынан бүгінге дейін 3,5 миллиард теңгенің тауары өндіріліпті. Бұл өткен жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда 5% артық. Өнімдерді шығаруда жұмысшылардың күшімен заманауи құрылғылардың көмегінсіз болмайды. Мұндағы қызметкерлердің жұмыс істеуіне барлық жағдай жасалынған. Зауыт соңғы үлгідегі заманауи құрылғылармен жабдықталған. 2012 жылы мұнда 12 станок алыныпты. Мұның бәрі автоматтандырылған. Бұл өз кезегінде жұмысшылардың қызметін жеңілдететіні сөзсіз. Жалпы зауытта бүгінде 160-ға жуық адам еңбек етеді. Орташа жалақы 130 мың теңгені құрайды. Николай Васильев жаңа мұнай сорғыштарына арналған бөлшекті жасауға арналған станоктардың бірін басқарады. Мұнда еңбек еткеніне 7 жылдың жүзі. Бастапқыда токарь болып еңбек етіпті. Жұмысым төзімділік пен ұқыптылықты қажет етеді. Зауыт өзге кәсіпорындарға қарағанда көш алда келеді. Жуырда елбасы кезекті жолдауын жариялады. Онда кәсіпорындардың дамуына жағдай жасалынатын айтылды. Бізге жүктелген тапсырмалар да бар. Оларды орындауға әзірміз. Зауытта жұмыс қызған, сонымен қатар өндіріс ошағы өңірімізде өтетін инвесторлар форумына да дайындалып жатыр. Шара 28-ші қазанда өтеді деп жоспарланған. Форумға келетін инвесторларға арнап, мұнда стенд жасалыныпты. Ақпараттық қабырғада зауыт шығаратын өнімдер көрсетілген. Бұл форум барысында өтетін көрмеге де қойылмақ. Подобные мероприятия очень полезны. Инвесторлар форумының өткізілуі кәсіпкерлер үшін пайдасы зор деп ойлаймын. Өйткені жан-жақтан жиналған инвесторлар өз мүмкіндіктерін көрсетеді. Сондықтан бізде аянып қалмау керекпіз. Нәтижесінде көп шетелдік компаниялармен келісімшартқа отыра аламыз. Мәселен, әлемде көш бастап келе жатқан испандық Ампо фирмасымен келісімшартқа отырдық. Олар біздің өндірісімізбен танысқан. Аталған фирманың өкілдерін де форумға шақырттық. Сондай-ақ зауыт алдағы уақытта темір жолдарға арналған ауытқу кертартпаларын меңгеруді жоспарлап отыр. Бану Ахметова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.